Қайырлы күн көрермендерім, бүгінгі видео Қырғызстан мемлекетіндегі Ош қаласы туралы болмақ. Бұл видео қазан айының 22-25 күндері аралығында жазылды. Сондықтан қазір бұл жақта жапырақтар жасыл деп ойлап қалмаңыздар. Айтпақшы, Ош қаласына жалғыз саяхаттаймын. Болды, елге оралат. Давай, Норвей. Кірісеміз. Пока дейсін. Давай. Манас Эль-Аралык аэропортудың алдында тұрмын. Нарбилмен хабарластым. Жаңа ғана тек шекараны өтті. Енді таксиде отыр Алматыға дейін. Такси толғаны күтіп, ал мен жаңа ғана тек Манас әуежайына жетіп қалдым. Манас әуежайы осындай мен. Мынажы ой өрнектерді көресіздер ма? Тап Алматы әуежайындағыдай. Мен осындай. Бұлай енді байқалып тұр. Кеңес одағы кезінде салынған, бірақ өте заманауи ремонт жасалған ішінде. Болды достар, мен қазір ұшып кету рейсін күтудемін. Енді осындай сұраққа жауап берейін, неге Нарбиль саяхатын тоқтатып, үйге кетіп бара жатыр, өйткені үйде шаруасы күтіп тұр, және ол саяхаттап шаршаған. Иә, ондай саяхатта болады. Мен оған ескертім алдын ала, ондай болып қалуы мүмкін. Саяхаттап, андамда жүріп-жүріп, физикалық емес, моралдық түрде шаршап қалуға болатын, өйткені сен көп затты көріп, байша енді өзіңе нагрузка болып кетуі мүмкін. Бұлай айтқанда, тойып қаласың саяхатқа. Ош дейтін Қырғызстан екінші қала, және ол жақ оған аса қызық емес, алмаған контент жағынан қызық, ол жақта түсірер дүние бар, контент жасайтындай. Сондықтан мен сол Ошқа қарай ұшып баратырмын. EasyJet креативный екен компанияның аты. Шынымен де креативный тапқан екен. Мен Оштамын, тез жеттім. Өмірімдегі ең тез рейс болды. Ошқа келе салысымен бірден кез келген бірінші кездестірген шайханаға барып тамақтанып алдым. Кейін қонақ үйге жетіп, жайғастым, түнеп, таңмен қалаға шықтым. Бірден базарға аттандым. Мына жақта осындай қызық көрініс көріп отырмын. Үйлер тауда орналасқан. Жалпы Оштың жері таулы екен, қала дейтін таулардың арасында орналасқан. Ош қаласы Қырғызстандағы Бішкектен кейінгі екінші қала. Ош картада осындай жерде орналасқан, Ферғана аңғарының шығысында. Қала даланың ортасында тұрған таудың айналасында орныққан. Кейбір деректер бойынша біздің заманымызға дейін 10-шы ғасырларда салынған. Ош қаласы өзінің атына қалайша ие болды. Аңыз бойынша Сүлеймен патша жорықтарының бірінде әскерін айдап келе жатты. Бүткіл әскерді алдыңғы соқаға байлаулы өгіздер айдаған. Өгіздер атақты таумен теңесе сала, патшаға бұл жер ұнап, жануарларды тоқтату үшін «Хош» деп айғайлады. «Хош! Болды! Тоқтаңдар!» Бұл леп болашақ қаланың атын берді. Ал тау патшаның атын алып Сүлеймен тауы деп аталып кеткен. Қазіргі Ош бұл көбіне бір қабатты үйлерде тұратын аласа қала. Халқы 500 мың, ал агломерациясымен миллионға таяп қалады. Жалпы Қырғызстан халқы небары 10 миллион екенін ескере отырып, оған қосы 1 миллионнан астам Ресейде екенін біле тұра, 500 мың халық негізі Қырғызстан бойынша үлкен көрсеткіш. Так, мынау орталық көшелерінің бірі, мына жақта жастар көп, қасында университет бар ма, мектептер бар ма.
қаладың бұлай қарап тұрсаң, ең қарапайым кеңес одағының қалаларының бірі сияқты. Таулы аймақ екен көріп тұр, ана жақта мысалы жоғарға кететін жол, мына жақта төменге кететін, мына жақта тағы төменге кететін. Қазір мен үлкен көпірдің астындамын және мына жақта базар болатын айналасы кеттік. Оштың орталықты базарын айналып шығайық. Мына базарда осы басыңды бұғып жүруің керексің. Күріштерге тап болдым, қараңыздарымда неше түрі күріштер бар. Мұны осындай қаралары. Осындай үсағы да бар, ағы да бар, сарысы да бар. Мұнда сосын жауап тұр, қай жақтамын, Ташкент дейді. Индия. Индия дейді әмін. Мынау Пакистан, мынау Краснодардан. Мынау Баткен Қазақстанның күріші де бар, осындай томпақ қысқа екен. Қызылорда. Қызылорда? Қызылордадан жасалған лидер деген күріш. Ошқа келген соң міндетті түрде жергілікті Жайма атты базарына бару керек. Ақ Бұра өзенінің батыс жағалауын бойлай бір шақырымға созылып жатқан алып шығыс базары. Мұнда көп нәрсе бар. Азық-түлік, киім-кешек, тұрмыстық заттар, тоқыма бұйымдары, қасап қатары және тағы да басқа. Ош базары аты аңызға айналған Жібек жолының бір тармағы Ош арқылы өткен уақыттан бері бар. Бұл базар Орталық Азиядағы ең көркем және тауар айналымы жағынан ең үлкен базарлардың бірі болып саналады. Туристер базарды қызық көреді, ал жергілікті тұрғындар оның өмірінің ажырамас бөлігі деп санайды. Мұнда тек Қырғызстанның түкпір-түкпірінен емес, ежелден бері бұл жерге Қытайдан, Өзбекстаннан, Тәжікстаннан саудагерлер келеді. Осылай өзен суы базарды екіге кесіп ағып жатқан бойда жергілікті шайханалар орналасқан. Осындай кафеде лагман мен шелпек жеп қойып, оның артынан көк шай ішу бөлек ерекше романтика ғой. Бірақ оның алдында мен оштық дәмді самсаға тойып алған едім. Мен қазір жолдың ортасында тұрмын. Екі жағымда мектеп, артымда да, алдымда да. Және неге мен осылай тұруға қорықпаймын, өйткені менің екі жағымда үлкен осындай адамдар тұр, макеттері. Ош қаласында мектептердің алдында, универдің алдарында осындай макет тұрады. Бұл дейтін полиция қызметкері таяғын жоғарға көтеріп тұр, артында оқушы. Мен осы дүңгелектің темірінде осылай полиция қызметкері тұр, артында оқушы осылай, тағы да темірде кітап ұстап, сумке арқалап мектепке кетіп баратқан. Осы қалада байқағаным, оштың әйел адамдары жабық киінетін екен. Бастарына орамал тағып, хиджаб киіп, ұзын көйлек, жалпы шариат бойынша. Бішкектен айқын айырмашылық сезіледі. Мысалы, Бішкекте жабық киінгендерді сирек кездестіресің. Көбі заманауи модаға сай киінеді. Ал ошта ауылдық ахуалы бар ма? Киінгендері де, бет-әлпеттері де шаруашылық адамдар сияқты. Провинциалды қала екені кәдімгідей сезіліп тұр. Адамдары ерекше қарапайым. Жалпы Ош пен Қырғызстанның астанасы тұрғындары арасында үлкен айырмашылық сезіледі. Байқағаным, Оштың өмір қарқыны баяу, ешкім ешқайда асығыс емес. Тыныш қала, және осылай көшеде демалып жататындар да аз емес. Кейбіреулерінде тіпті адамдармен байланыс жетіспей жүр. Өткен ғасырдың ортасында Ош қаласында фабрика зауыттары салына бастады. Бұл қалаға бүткіл кеңес одағының түпкір-түпкірінен инженерлер мен жұмысшылар тартылды. Сондықтан үйлер де салынды. Әрине қарапайым, сұр, ішпістірарлық панельді көп қабаттылар. Қала үлкейді,
Осылайша 1970-80 жылдары құрылыстың екінші кезеңі басталды. Тағы да толтырып панельді үйлер салынған. Яғни бұл үйлерге шамамен 40-50 жыл. Алайда қазіргі таңда жаңа үйлер салынуда, заманауи түрлі түсті үйлер аудандап көбеюде. Бұл етек жермен жүргенде көрінеді, бірақ жоғарыдан ұшып қарасаң, жаңа үйлер негізінде аз екен. Жалпы Ош өте аласа қала екеніне көзің жетеді. Мені осындай бес қабатты үй және алдарында осы қоршаудың ар жағында гүлдерді отырып тастаған. Өте әдемі көрініс, өте жақсы шешім қабылдады. Мына жақта тіпті 4-ші қабатта да осындай тор бар. Бұл жай қарапайым аудан кеңес одағы кезінде салынған панельдік үйлер. Және мына жақта осындай 1980-ші жылдағы олимпиадаға арналған аю. Мен қарапайым гараждар, мына жерде машина койбо дейді, және мына жерде қоқыс жәшіктері. Кәдімгі барлық ТМД мемлекеттеріндегі бір аудан. Мені қызықтырып тұрған осы үйдің алды. Қарап қалдым, алдында дейтін подъездердің алды абаттандырылған ба? Осындай көп қабатты үйдің алдына тағы кірпіштеп, үстін жауып, осындай қақпа қою дегенді мен алғаш рет көріп тұрмын. Мына жерде мені тіпті жапырақтарды өсіріп тастаған. Бұл не приватизация ма, әлде әрбір кіреберіс осындай ма? Өздері сондай шешім қабылдап, бүткіл подъезд болып. Мына жерде тағы бір суреттелген жарды көріп тұрмын. Енді осы жерде Аэрофлоттың суреті. Осындай Аэрофлот деп жазылған, кеңес одағы кезінде ең басты әуе компаниялардың бірі болған. Сондықтан осылай Аэрофлот деген мозаикамен суреттелген. Мынаның барлығына жақындап қарайтын болсақ, бұның барлығы бұл цемент жағып, кафельдің бөлшектерін осылай қоя-қоя берген. Мына әртүрлі кафельдерден тұрады, осылай мозаика деп аталады, мозаика деуге болады. Мына жерде осындай баллондар жиналып қалған, түрлі түсті суреттелген. Мына жерде матрешканың суреті ма, көздері бір жақта, мұрны, еріндері басқа жақта. Жеке өз басым кеңес одағындағы архитектураны көп ұната бермеймін, өйткені барлығы сор, қалың, бетоннан салынған, сәнсіз болып көрінеді. Бірақ осының барлығын көріп, тарихы сезіледі, уақыт сезіледі, қанша уақыт өткені. Мысалы, мына ескі үй және мына жақта заманауи үй. Әрине, дизайны, архитектурасы орып тұрған жоқ, бірақ сонда да ең болмаса түрлі түсті осындай сор емес депрессияға ұшырататындай. Міне мысалы тағы да бір қызық бұрыш. Қараңыздарына қоршаумен жауып тастады, ішінде качелі бар кішігірім. Және кімдікі осы жер мысалы? Біреу өзіне осы алуға құқығы бар ма? Мысалы мына жерде дәл солай, бірақ ішінде гүл өсіре ма? Ал мына жақта жоғарымен шатырмен жауып тастады, ішінде ескі жиһаздарды жинап қойған. Мына жері одан да қызық. Қараңыздар, астына бетон құйып тастап, фундамент құйып, қоршау орнатып, өзіне жеке меншікті орын ба, зоны ма дайындап қойған. Ана жерде өзіне киім ілетін. Мына жерде бірінші қабатта тұратын адамдар осындай үй алдын, терезе алдын приватизация жасайтын сияқты өздеріне. Түсінгенім бойынша мына жерде құрылыс болуда. Мына ішінде цементтің қапшықтары, терезелерді шығарып тастаған ескі. Мен қазір осындай гараждар арасына кіріп кеттім, бір үйдің артында тұрмын. Және мына жақта да осындай приватизация көрінеді. Мына өз үйінің квадратурасын бір үлкен бөлмемен үлкейтіп тастаған. Бірінші қабатта тұратын. Былай жасауға болатын еді, тек қана бірінші қабат емес, бес қабат тұрғындардың бәрі келісіп бірден тағы бір бөлік осы құрастырып жіберсе болатын еді негізі. Жаңа үйдің бойында жүрмін және мына жақта. Қараңыздар, бұл дейтін гараж. Мына жерде көріп тұрғанымыздай екі машина тұр. Және
Мұның барлығы қақпалардан тұрады, қоршау емес. Мұның барлығы қақпа. Барлығы қақпа осындай кілттерден тұрады. Яғни осы үйдің тұрғындары шатырдың астында тұрақ ретінде қолданады. Ал осы жердегі кіреберіс одан әрі қызық. Бір кіреберісін екінші кіреберіске жүре берген сайын қызық-қызық қосымша құрылымдарды көруге болады. Мысалы, мына әдеттегідей қосымша құрылым және мына жақта осындай кішігірім аула терезенің астында және ішінде тапчан сияқты ма бірдеңе бір отыратын беседкалар бар. Осындай шағын ауданда мына жан-жақта панельді үйлер және жол жоқ мында, асфальт жоқ, мына жерде мына цементті бетон. Бірақ асфальт төселмеген. Бұл кеңес одағында солай төселмей қалған ба, әлде асфальт бұзылып қалып енді жай ғана осылай шебінді шашып тастаған ба? Мен қазір Ош қаласының басты алаңындамын. Мына жерде Ленин ескерткіші, үлкен ашық алаң. Мына тұрған жерде Ош қаласының әкімшілігі және оның барлығы Ленин деген даңғылда орналасқан. Жалпы мен Қырғызстанды байқағаным, мында кеңес одағынан қалған атрибуттарға тиісе бермейді, ауыстырмайды, тіпті Ленин ескерткіштері мен даңғылдары да Ленин атымен әлі тұр. Неге бұлай болуда? Бұл Қырғызстанның КСРО уақытына құрметі ме, әлде заманы өзгерістерге ақша жоқтығы немесе қол тимеуі ма? Бұл да бір ашық сұрақ. Ош қаланың ең басты үлкен тауына жақындап қалдым. Жай ғана көше бойында өтіп бара жатып, осындай көшеді көріп қойып, мына қараңызшы қандай көрініс ашылады. Бұл дейтін жергілікті адамдардың ауласы. Осындай, мына осындай жерде адамдар тұрып жатыр. Керемет көріністер. Мына тағы бір үйдің ауласы. Мына тапчан. Мына жерде жергілікті бүлдіршіндер қашып баратыр. Вау, қандай көрініс. Тіпті балшықта болмайтын ол жерде, өйткені бәрі шебенмен төселген. Осылай таудың етегінде адамдар тұрып жатыр. Мына жақта көше аяқталмайтын екен. Көшеде адам да жоқ, көрінбейтін мүлдем, жаңағы екі бүлдіршіннен басқа. Көшелері өте тыныш. Бұл дейтін Өзбекстандағы Ташкенттегі макалялар сияқты, бірақ мына жақта тауы бар, өте таулы аймақ, мына жақта суық та кішкене. Осындай таулы су ағуда кішігірім осындай көпір. Ана жаққа қарап қалсаң, ар жақта түрлі түсті жапырақтарға толы ағаштар. Мына ауданның көшелері әлі бітпейді. Осындай жоғарға көтерілетін көше таптым. Қараңыздар, барлығы цементпен төселген, ортасында су жүгірсін деген осындай ойылған. Көшенің соңына дейін жеттім және мына жақта тупик десем жоқ, әлі бар екен мына жақта. Ал кеттік көрейік. Айтпақшы, мына тау. Бұрылып едім, мына жер тупик. Болды, көше осылай мен аяқталады. Қараңыздар, қандай ескі жар. Мына жақта
алғаш рет адамдарды кездестіріп демін. Кәрі апалар, бір ер адам. Достар, мен в шокемін осы жердегі әдемілікті көріп. Қараңыздар, мені тағы бір әдемі көпір. Сосын осында шешім қабылдаған. Бұл дейтін гараж. Осы әліп қойды деуге де болады. Астынан су өтуде. Сосын мына жақта тағы да бір гараж. Астынан су ағып жатыр. Сосын қараңыздар, мені жасыл, сары түсті жапырақтар, мені қызғылт, қызыл түсті жапырақтар, сосын осындай әдемі қоршау тұр. Түрлі түсті үйлер, машиналар болса, Мерседес. Мүмкін мына жақта тұратын жалпы оштың адамдары осыған үйреніп қалып бағаламайтын болар, бірақ айтайын, бұл дейтін өте әдемі өмір. Мен мына жақта байқағаным, адамдар өтіп баратқанда бір-бірімен салмалайкум деп амандасады. Бір-біріне міндетті түрде сөйтіп амандасып өтеді. Бүгін дейтін жұма, сондықтан мына жерде жұма намаз болып жатқан сияқты. Осындай минарет, мешіт мына жерде. Жаңадан бері азан оқылғаны естілді. Мына адамдар жүгіріп, асығып баратыр. Ош қаласын тағы сезгеніңіз келе ме? Мәне онда бір қаланың шетінде осындай үйлер бар. Екі қабатты, үш қабатты ескі қызғылт түске бояп тасталған. Достарым, көшеде өтіп бара тұрып, нан дайындап атқан көріп қалдым. Қазір көрейік қалай нан дайындайтын. Мына қараңыздар, пештен. А чем вы снимаете? YouTube. YouTube? Да. Тогда можно. Нанды сатып алайын десем, бұл дейтін заказ дейді. Үлкен партия заказ, сондықтан бұны сатпайды. Көше бойында өтіп баратсам, мына жерде тандыр сатады. Тандыр дайындайды, тандыр сатады. Мен тандыр осындай. Мына жерде әртүрлі көлемдері бар. Мынау орташа, кішкентай. Осындай үлкен тандырлар да бар. Барлығы балшық. Мына жерде тандыр дайындайды, мына балшық. Мына жерде езет барлығын. Мынау жаңадан жасалған тандыр екен көрініп тұр. Салафанның астында кеуіп тұрғаны. Салмайық. Салау. Осы мысалы. Самса тандыр екен бұлар. Самса? Қанша тұрады ақша? 2000 сом. 2000 сом? Бір тандыр. Арзан. Ал үлкен? Олар 7000 сом. 7? Ал бір тандырды неше күн жасайсыздар? Қазіргі пайда 7-8 күн кетеді. Қанша? 7-8 күн. 7-8 күн. Сіз жасайсыз да тандырды? Мен кейін бетті дадам бар, әкелерім бар. Балшықпен де езіп. Ал бұл айтып бересіз бе процесті қалай жасайтын? Процесті ме? Бұлтай. Біздікі бірінші ішіміз әке оған трупа оңнан башыланады да? Балшықты да? Шоқтыр яйып қамыз, кейін оны құрыйды. Құрыған әке майдалап тұрып,
Елеп ерегені мо, бай өкі саламыз, майдасы қолады. Кен орасыға жүн саламыз, дәке. Жүн салып тұрып, кен лойды чайып, жүмілен лойды арлаштырамыз ді. Кен оны әлі майды тұрып олған қатырып ерген онтарамыз. Кен бөрден тесіп тұрып, мақ олып тәшеміз, дәке, мана қалып. Кен бетті бір күн тұрады, кен бір күн тұрғаннан кен бұны бөліп-бөліп майдалаймыз, пішірамыз кен оны, теп, айландырып. Кен ұндан кен, аш күні майыр ерге ұшып қанымыз, мана ұзын оқырып, көресің ма, ұзылап тұрып. Масалы ұшып шықанымыз. Ұшып шықып тұрып, кен еттасыға етілады. Еттасыға кен шықып тұрып, бітеран көтеріп шықанымыз, дәкен. Тен көтеріп шықып, әсінде үш ұлағы болады да бұл. Мұны біріншісі болады, мұны тәген. Кеген мұны тевасы, кен мұны үшіншісі болады да. Кен шумылан тандып тұтар. Кен шумылан құрыш керек. Бүрген әкен соғады кеш қапты. Рахмет. Кәуабым келді, дайын болды. Мына жер бушығы отыр, өте ыстық. Нанның жартысы, пияз, мында да пияз, сосын шай әкелді. Және осының барлығы қараңыздар қай жерде. Осындай тротуардың бойында қараңыздар мына жер су ағуда. Осындай көрініспен ойламадым ош соншама романтикалық, соншама әдемі қала екенін. Тамақтанып отырғандарыңыз болса, тағы да ас болсын. Буы шығып тұрған, шай ішіп. Қараңыздар қандай әдемі жерге мен тап болдым. Міне. Вау! Атың кім? Мұхаммед Усман. Мұхаммед? Усман. Мұхаммед Шмол? Усман. А, Усман. Сен ат? Юсуф. Юсуф? Ош ордасында тұрған екі таудың зонасына кірдім. Ал енді айналып көрейік, не бар не жоғын. Қараңыздар мына жер қандай әдемі. Сары жапырақтар, жасыл жапырақтар. Және соның фонында тау бар, таудың үстінде адамдар жүр. Міне осы көрініс ашылып отыр жарты жолда. Мына жақта қараңыздар қала. Қаланың ар жағында үлкен бір таулар, сосын таулардың ар жағында тағы таулар бар. Көрінбейтін сияқты камерада, бірақ аппақ таулар. Мына жақта қар жатыр. Ал бұл музей Сулейман тауы деп аталатын таудың ортасында орналасқан. Бұл жетін кеңес одағындағы ең ерекше мұражайлардың бірі, 70-ші жылдары салынған Назаров деген архитектор бұның барлығын жоспарлаған мұражай таудың ішіндегі үңгір болып тұр. Бұл жетін осындай аркадан тұрады және алдып толығымен тереземен қапталған. Ол жақтан қандай көрініс ашылатын және ішінде не бар екен кетік барып қарап келейік.
Сулейман тоо тарихи археологиялық мұражай кешені. Негізі басында бұл мұражай үшін емес, ал мейрамхана үшін үңгірде салынған объект. Осы жерден қалаға, жазыққа, тамаша көрініспен адамдар үстел басында отырып та мақтану керек еді. Бірақ нәтижесінде ғимарат тарихи этнографиялық мұражайға айналды. Қазір мұражайда Қырғызстанның оңтүстік өңірінің тарихына, археологиясына және табиғатына қатысты 33 мыңнан астам экспонат бар. Мұнда көне қол жазбалар мен тиындарды, тұрмыстық заттар мен киіз бұйымдарды, кітаптар мен фотосуреттерді, сондай-ақ шет мемлекеттердің жоғары өкілдерінің қалаға берген сыйлықтарын табуға болады. Жалпы мұражайдың экспонаттары көне тарихты білетін, соған қызығатын адамдарға аса қызық болуы мүмкін. Немесе гид жалдап ішінде әр экспонатты сипаттап тарихын айтып берсе қызық болуы мүмкін. Бірақ экспонаттардың тарихын білмесең қызық болмайды екен. Неандертал баланы көму жүр үлгісі дейді. Мыналар неандерталдар баланы жерлеп отыр. Барлығы тас боялған қызыл түске. Ішінде кілең осында экспонаттар. Вау! Іші әдемі, өте әдемі. Бірақ, ішіндегі экспонаттар, ескі-ескі ыдыс-аяқтар, тастар болды. Басқа ондай асып, аса қызық ештеңе жоқ. Мені үңгірмен міндік, енді жаңағы жерге келдік. Мені жаңағы айтылған заттар, жай ғана тас, жай ғана ыдыс. Мен мені жоғарға мініп бара тұрмын және осы жерден байқауға болады. Таудың структурасы қандай? Мені осындай үлкен тастар. Өте үлкен жайғана тастар. Мені таудың тасы баспалдақ ретінде де болып тұрады. Мына жерде шолу алаңы. Қырғызстан туының астында. Мені жаңағы жер, және арғарай тек қана осындай тастар арқылы баруға болады. Еш қоршау жоқ, өте қауіпті. Вау! Мені жаңағы аудан, мен дейтін шамамен ана астымен жүрдім. Осы үйлердің арастарын араладым жаңа. Байқап тұрғаныңыздай, үйлердің көбі, барлығы деуге де болады, мына жақта жер үйлер. Ош қаласы аласа екен, екі ұзын ғимарат мына жақта. Сосын мына жақта осында ескі панелькілер кеңес одағынан қалған. Мына жақта орталық, осылай көбейген, олардың барлығы жаңадан салынған заманауи үйлер. Жалпы ЮНЕСКО дүниежүзілік мұрасына Қырғызстаннан енген объектілер 2009 жылға дейін болмаған. Осылайша Сүлеймен тауы Қырғызстан бойынша ЮНЕСКО-ға 2009 жылы бірінші объект болып енген. Бүгінгі таңда ЮНЕСКО тізімінде 10 объект бар. Сүлеймен тауының ұзындығы 1140 метр, ал ені 560. Сүлеймен тауы қаланың басты көрікті жері. Ош ежелгі уақыттан бері жергілікті мұсылмандардың ең маңызды қасиетті орындарының бірі болып саналған. Екінші Мекка деп те тенеген. 10-шы ғасырдан 20-шы ғасырға дейін Сүлеймен таудың етегінде, оның баурайында, тіпті шыңдарында да мұсылмандар көптеген діни ғимараттар салған.
мазарлар, мешіттер және тағы да басқа. Болды достар, бүгінгі видеоны осындай көрініспен, осындай керемет тауда аяқтайын. Мен сенімдімін, сізге бүгінгі видео ұнады. Жарайды, видео емес, бүгінгі видеода болған қала Ош ұнады деп сенімдімін. Сондықтан лайктарыңызды аямай басып жіберіңіздер. Және пікіріңіз болса, төменге өтіп, комментарияларыңызды жазып кетіңіздер.